Армысыздар, Ербесел компаниясын тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Айтмұхамбет Айғожа. Бүгін хабарымызда. Өлі жандар. Павлодардағы спорт орталығының қызметкерлері 15 миллион теңге жымқырды. Следующий участник к нам прилетел из Казахстана. Ого. Асылжан, открывай коробку. Ақсу қаласының 15 жасар мектеп оқушысы әйгілі шоуда өзінің аспаздық шеберлігін көрсетті. Теміровтер әулеті, Ақтоғай ауданының жанұясы республикалық мерейлі отбасы конкурсында аймағымыздың намысын қорғайтын болады. Жаңалықтардың демеушісі Ақсу ферроқорытпа зауыты. Әлемдегі ең ірі ферроқорытпа өндіруші және жеткізуші. Павлодар облысында көбінесе балабақшалар мен мектептердің қызметкерлері мемлекет қаржысын талап таражға салады екен. Бұл туралы экономикалық тергеу департаменті мәлім етті. Бүгінгі таңда олар қазынаға 1 миллиард 200 миллион теңге қайтару тиіс. Толығырақ алдағы сюжетте. Экономикалық тергеу департаменті алаяқтықпен жымқыруға қатысты қылмысты әртүрлі саладағы шенеуніктер жасайтын мен статистиканың басым бөлігі балабақша есепшілері жиі жасайды дейді. Олар жоқ адамдарға айлық төлеу арқылы қалтасын толтыратын көрінеді. Айтпақшы, мұндай жиі спорт саласында да жиі кездеседі. Павлодар қаласының балалар жастар спорт орталығы коммуналдық мекемесінде қаражатты жымқыру жүйесі тоқтатылды. Онда белгілі адамдар алдын ала сөз байласу арқылы осы мекемеде еңбек қызметін жүзеге асырмайтын тұлғаларға жалақыны және басқа да төлемдерді заңсыз аударып, жалпы соммасы 15 миллион теңгеден астам бюджет қаражатын қолды қылған. Сонымен қатар департамент қызметкерлері мүмкіндігінше ақшаның негізсіз жұмсалуына жол бермеуде, ол үшін арнайы тексерулер тағайындалады. Мысалы, Ақсуда құрылыс бөлімінің мамандарымен бірге үлкен сома үнемделген. Жобалық сметалық құжаттамаға жүргізілген талдау нәтижелері бойынша Ақсу қаласында 9 қабатты 2 үйдің құрылысын сатып алу құны түзетілді. Бюджетті үнемдеудің қорытынды соммасы 1,7 миллиард теңгені құрады. 2024 жылдың басынан бері Павлодар облысында алаяқтық бабы бойынша 17 қылмыстық іс және жымқыру фактілері бойынша 15 қылмыстық іс тергелуде. Шығын көлемі 1 миллиард 200 миллион теңге. Осы уақытқа дейін бұл соманың тек 25% қайтарылды. Бекбол Мырзахан, Артем Клеван, Максим Носков, Ербес телекомпаниясы. Оқу форматы онлайн болады. Әлеуметтік желіде таралған осы ақпаратты ресми өкілдері жоққа шығарды. Айтуларынша ешқандай карантиндік шаралар атқарылып жатқан жоқ. Толық мәлімет әлеуметтік желі жаңалықтарында көрейік. Санитарлық дәрігерлердің мәліметі бойынша мессенджерлерде 15-ші қыркүйектен бастап оқушылар онлайн форматта оқиды және маска кию режимі енгізіледі деген ақпарат таратылған. Алайда бұл мәлімет шындыққа жанаспайды. Департаменттің хабарлауынша Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес 15-ші қыркүйектен бастап тұмауға қарсы вакцинация жүргізіледі, бірақ маска кию режимі тек медицина қызметкерлеріне қатысты енгізіледі. Павлодар облысының мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаменті Павлодар қаласының шығыс өнеркәсіптік аймағында орналасқан жанар жағармай сақтауға арналған 5 ыдысы бар ауданы 0,15 гектар жер учаскесін қамтитын 2 қабатты мүліктік кешенді аукцион арқылы 8,13 миллион теңгеге сатқан деп хабарлайды irbis.tv.kz. Павлодар облысы прокуратурасының баспасөз қызметіне сілтеме жасай отырып, қазіргі уақытта меншік иесінің құқықтарын жою және мүлікті мемлекет меншігіне қайтару бойынша шаралар қабылдануда. Жатақханада бір бөлме 8 миллион тұрады. Не деген батпан құйрық? Кім сатты, кім сатып алды, кім жол берді? Тексеру керек. Кезінде осындай арзанға талай ғимарат пен мекендер кетті ғой сатылып, соларды мемлекетке қайтаруға болмай ма? Павлодардағы жөндеу жұмыстары кесірінен кешігесіз бе? Бүгін Ербес телеарнасының оқырмандары осы сауал бойынша жауап берді. Айтуларынша, қала ішіндегі қозғалыс шынымен қиындаған. Жұмысқа 1-1,5 сағатқа ерте шығамыз. Соның өзінде әрең үлгересің. Бүкіл қаланы айналып шыққанша. 22-21 бағыт автобус жүргізушілері жолаушылардың келесі аялдама қай жерде болады деген сұрағына жауап бермейді. Ойына келген жерге тоқтай салады, өтіп кетеді. Жаяу жүреміз. Солай тезірек жетесің. Ақсулық оқушы, атақты кондитер Ринат Агзамовтың бағдарламасына қатысты. 15 жасар Асылжан Мейрам пятница телеарнасының танымал жобасында бақ сынады. Жас кондитермен әріптесім тілдесіп қайтты. Следующий участник к нам прилетел из Казахстана. Ого. Асылжан, открывай коробку. О, ой, кто там?
Добрый день, жюри. Я бы хотел рассказать небольшую предысторию своего торта. Баба-Яга будущего села в свою кибермашину на курьих ножках и отправилась в путешествие. После того, как она долгое время путешествовала, она немного устала и решила присесть на окраину каньона. Асылжан Мейрам кондитеры дети бағдарламасына шақырту алған. Жас шебер танымал шоуға баратын білгенде қатты таң қалған. Қарапай мектеп оқушысы 8 жасынан асхананың қыр-сырын меңгеріп жүр. Қазір жасы 15-те. Бастапқыда бәлішті жасап, кейін күрделі тағамдарды пісірдім. Қазір торт әзірлеп жүрмін. Хоббиім өзіме қатты ұнайды. Асылжан торттың негізін Ақсу қаласынан апарыпты. Түсірілім кезінде қатты қобалжыған жасырмайды. Әділ қазылар жас кондитерге бірқатар ескерту айтты. Неплохое изделие, но есть чем сравнивать. Полностью согласен с Камилой. Немножечко бисквитик не доработал. Спасибо. Для меня это получается. Бағдарламаға қатысқанның өз жеңіс. Суперфиналға өтпеген мүмкіншілік. Бірақ мен мұнымен тоқтап қалмаймын. Алдағы атамен жұмыс жасап, бағымды сынап көрем. Асылжан 9-шы сыныпты аяқтаған. Оқуын колледжде жалғастырмақ ниетте. Алдағы уақытта ғұмырының басым бөлігін тәтті дайындауға жұмсаймын дейді. Айтмұхамбет Айғожа, Артем Клеван, Герман Сосновцев, РБС телекомпаниясы. Ел бойынша жалдық үйлердің бағасы өскен, қымбаттағандардың арасында паладар да бар. Ол туралы шағын зүлістен кейін, қазір жарнама. Павлодар қаласы тамыздың 15 мен 31 аралығында Пятигорск тондарының сатылымы өтеді. Арнайы акция ескі тонды тапсырып, жаңасына жеңілдік алыңыз. 0%-бен бөліп төлеу қарастырылған. Мекен жайымыз Жеңіс алаңы 25, бұрынғы Аврора кинотеатры. Біз таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін жұмыс істейміз. Құрметті жолаушылар, бұл жарнамада мағына іздеме, Авиасейлс кейзеттен арзан әуе билеттерін іздеңіздер. Авиасейлс КЗ. Арзан әуе билеттерін іздеу жүйесі. Елімізде ауыл шаруашылығы қарқынды дамуда. Бұл ретте мемлекет тарапынан жүзеге асырылған бірқатар жобалардың арқасында егістік алқаптары көкөністерге толып отыр. Ал оларға күтім жасау үшін қазіргі заман талабына сай озық техника қажет. Осы орайда Қазагро қаржы акционерлік қоғамы жеңілдетілген лизингіні 5%-ға төмендетіп, қымбат техникаларды қол жетімді етті. Бірегей жоба Павлодар облысында қарқынды жүзеге асырылуда. Толығырақ әріптесім тарқатады. Өңіріміздің дихандары жылдан жылға техникаларын жаңартып, заман ағымына көшуде. Мәселен, Агросоюз фермерлік шаруашылығы Қазагро қаржы акционерлік қоғамын 2015 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Ұйым жеңілдетілген несемен 500 миллион теңгеге техника алған. Қазір қарыздың 50% өтелген. Техникалардың басым бөлігін Қазагро қаржы акционерлік қоғамы арқылы сатып алдық. Әрине, европалық өндірушілердің техникаларын алу өте қымбат. Дегенмен, лизингінің арқасында олар қол жетімді болып отыр. Мысалы, осы суару құралы суды және жанармайды үнемдеуге септігін тигізуде. Бұл ретте Ақсу қаласында агрологистик жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 5%-лық лизингтің арқасында жаңа деңгейге көтерілді. Биыл шаруалар 500 гектар алқапқа картоп және сәбіз еккен. Барлығы жаңа техниканың арқасы дейді. Гримми, Эсе, Ева секілді жаңа техниканың арқасында жұмысымыз алға жүруде. Көктемде қолайсыз ауа райына қарамастан көкөністерді отырғызды. Қазір жауын жауып тұр. Бұған қарамастан жаңа техника картоп жинауды тоқтатпайды. Жаңа бағдарлама бойынша осы жылы 100 миллиард теңге бөлінді. Павлодар облысының шаруа қожалықтары 4 миллиард теңге несие алды. Сәйкесінше 218 жаңа техника қол жетімді болды. Жеңілдетілген лизинг 5% үстемемен беріледі және ешқандай кепілдік керек емес. Сонда техникаға бір жыл кепілдік беріледі және сатып аларда алдын ала төлем қажет емес. Қазагро қаржы акционерлік қоғамы су тасқынынан және құрғақшылықтан зардап шеккен диқандарға қарызды төлеу мерзімін жыл соңына дейін шегерген. Басты мақсат шаруаларға барынша жағдай жасау. Бекбол Мырзахан, Максим Носков, РБС телекомпаниясы. Соңғы айда Қазақстанда жалға берілетін тұрғын үй қымбаттаған, сәйкесінше баға көрсеткіші де айтарлықтай жоғары. Бизнес жаңалықтарына кезек берсек, Бекбол, осы оқу жылының басталуына байланысты ма бұл шара? Рахмет, әріптес. Жалға берілетін тұрғын үй бірден 8%-ға қымбаттаған екен, әсер ететін факторлар өте көп, бірақ дегенмен сенің тұжырымың әбден мүмкін. Армысыздар, Нұркезет портал мәліметінше тұрғын үйді жалға алу Көкшетауда 16%-ға, Қостанайда 14%-ға, Петропавлда 13%-ға, сондай-ақ Шымкент, Ақтөбе, Қарағанды қалаларында 10%-ға қымбаттады. Ал Павлодарда көрсеткіш 11%-ді құрап отыр.
Бұл ретте Қонаев және Орал қалаларында пәтердің жалдамақылары керісінше 1-2% төмендеген. Өзге жаңалықтарға көшсек, жиһаздар жаңарту ойларыңызда жүрсе, Мега сауда үйінің жаңа мекен жайына келіңіздер. Естай көшесі 77 практик сауда үйінің астыңғы қабаты. Айтпақшы, Мегада тамыздың 15-нен 1-42-ке дейін 0-24 жүйесі бойынша бөлтілу ұсынылады. Анықтама телефоны 20-40-30 және 8-776-033-40-01. Жаңа оқу жылына бір апта уақыт қалды. Балаңызға мектеп формасын таппасаңыздар, City Center сауда үйінде орналасқан Glassman бөтегіне келіңіздер. Бұл жерде сапалы материалдан жасалған сәнді үлгілер табасыздар. Кеңесшілер балаңыздың дене бітіміне сай өлшемдерді табуға көмектеседі. Мекенжай Академик Сатпаев 132-ші қабат дүкен таңғы 10-нан кешкі 8-ге дейін жұмыс жасайды. Үздік сән үлгісін таңда Style by Glassman. Соңында валюта бағамына кезек берсек, Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 482 теңге, евро 537 теңге, ал рубль 5 теңге 30 теңгеден сатылуда. Бүгінгі кезек сөз кезегі өзіңде әріптес. Бекбол, рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігі жіті назарда. Биыл Павлодарда 10 бағдаршам нысан орнатуды қолға алды. Қазіргі уақытта 2 нысан бойынша жұмыстар аяқталды. Олардың мекенжайы жайлы алдағы сюжетте. Алдағы уақытта жаңа бағдаршамдар Ломов көшесіндегі жоғары оқу орны маңайында, Академик Шөкіндегі Бауыржан Момышұлы, Қамзин көшесіндегі нөмірі 21-ші мектептердің қасында. Сонымен қатар Баян Батыр көшесінде Бекхожин генерал Бәкіров, Бекхожин Ткачев, Естай Бекмаханұлы қиылыстарында пайда болады. Бүгінде Циолковский кіші айналма жолы және Гагарин Катаевта жол реттеуіштері жұмыс істеп тұр. Нужно отметить, что этот процесс. Айта кетсек, жаңа бағдаршам нысандарын орнату оңай емес, оған әжептәуір уақыт қажет. Кейде тіпті бір жылдан астам уақыт кетеді. Өйткені жобалау сметалық құжаттаманы дайындау, мемлекеттік сараптамадан келісуден өту, содан кейін мердігерді анықтау үшін конкурстық рәсімдерді жүргізу қажет. Қыркүйек айының соңына дейін 8 бағдаршам орнату жоспарлануда. Мекен жайларда әкімдік тұрғындардан келіп түскен өтініштер бойынша анықтады. Айтмұхамбет Айғожа, Станислав Кекин, Ербесел компаниясы. Астана көшесіндегі қараусыз қалған сауда павильондары үйсіздердің панасына айналды. Оған қоса жергілікті тұрғындар ауладағы қазылған жерлерге назар аударуды сұрайды. Айтуларынша, жаз басталысымен онда ешқандай жұмыстар орындалып жатқан жоқ. Мәселені телефон камерасына түсіріп, біздің мобильді қосымшаға жіберді. Көрейік. Мобильді қосымшаның демеушісі Павлодардағы Эми зауыты. Ұсақ жанатын пештерді тікелей өндірушіден алыңыздар. Астана 7, Астана 7/1. Двор между этими домами, район Акимата. Вот эти киоски уже бесхозно стоят, можно сказать, год. Собирают людей без определенного места жительства, собирают мусор, любителей выпить алкоголь. Все это, конечно же, представляет опасность детям, людям. Вот ямы, смотрите, уже все лето вот так перекопано, и никакие работы не проходят здесь. Также, можно сказать, влияет на всю эстетику двора. Мусор везде разлетается, вон, крышки, баки без крышек уже обещали. До сих пор не поставили. Все разлетается. И так каждый день, когда есть ветер, прям все это разносит по дворам. Акимат, ЖКХ, люди ответственные за это. Примите, пожалуйста, меры. Второй Павлодар. Воду прорвало. По Суворову. Уже четвертый день. Тепловая сеть перед домом Кабзина 20. Это идет вот до Кабзина 20 со стороны второго подъезда, с улицы Кабзина 20. Вот видите, вот булькает. Это сетевая вода совместно с грязью, короче, и с глиной, короче, с бутылками пластиковыми, всякой бедватой, короче, заполняет тепловую сеть, которая идет на Кабзина 20. Да, вы многострадальный дом Кабзина 20. Ал бұл Томская көшесі. У нас копают канализацию. Всем уже выкопали вокруг, везде. Прошли. А меня оставили на том же уровне, потому что я пожаловался в Акимат, потому что они неправильно установили мне колодец. Они поставили метровый колодец и отправили к соседу. Я от соседа отказался. Они должны отправлять коллектор.
Мне бросили все это и ушли. Вот они уже по сторону Касправды уходят. Так что мне делать? Помогите. Нервы не выдерживают. Мобильді қосымшаның демеушісі Павлодардағы Эми зауыты. Ұсақ жанатын пештерді тікелей өндірушіден алыңыздар. Эми зауыты Павлодарда Эльбрус маркалы заманой ұзақ жанатын қазандықтардың жалғыз өндірушісі. Оларды кәсіби автоматтандырылған жабдықта жасайды. Барлық өнімдер жоғары сапа стандарттарына сәйкес келеді және сертификаттаудан өткен. 5 жылға дейін кепілдік беріледі. 15-тен 1000 киловаттқа дейінгі қазандықтар үйлерге де, коммерциялық мекендерге де жарамды. Олар бүкіл Қазақстан бойынша сұранысқа ие. Зауыттың жеке конструкторлық бөлімі бар. Онда болашақ өнімнің сызбалары жасалады. Маңызды сәт. Эльбрус қазандықтары үстеме бағасы сатылады. Сондықтан олар нарықтық құнынан 30%-ға арзан. Өйткені барлық жеткізілімдер тікелей өндірушіден келеді. Егер сіз ұзақ жылдарға созылатын сапалы өнім алғыңыз келсе, Эми зауытына хабарласыңыз. Олар орталық өнеркәсіп аймағы 230 үйде орналасқан. Толық кеңес алу үшін 8-708-306-17-18 немесе 660404 нөміріне хабарласыңыз. Е болмаса, pz.emi.kz сайтынан біле аласыз. Тамыздың 28-і жарық құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты. Павлодардың кейбір көп қабаттылары уақытша жарықсыз қалады. Нақты мекенжайлар коммуналдық ақпарда. Жарық құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Гуревская 1-24-ке дейін, және Комсомольская 1-24-ке дейін үйлер уақытша жарықсыз қалады. Жөндеу жұмыстары таңғы 9-дан 17:00-ге дейін өтеді. Ал қаланың солтүстік бөлігінде магистральды желіні жаңарту жұмыстары жалғасуда. Осыған байланысты Лермонтов 108, 110, 106, 100, 100 бөлшек 1, 100 бөлшек 2, 102, 102 бөлшек 1, 104, 98, 96 бөлшек 1, 90, 90 бөлшек 1, 109, 107, 107 бөлшек 1, 111, 113, 95, және Назарбаев 8, 8 бөлшек 3, 18, 20 мекен жай тұрғындары бір тәуліктен аса тіршілік дәрінсіз қалады. Павлодарда облыстық мерейлі отбасы байқауының жеңімпаздарын марапаттады. 13 отбасыға бағалы сыйлықтар табыс етіліп, Ақтоғай ауданының жанұясы өңірдің үлгілі әулеті атанды. Бірнеше айлар бойы қатысушыларды бірқатар талаптар бойынша іріктеген. Әріптесім толығырақ тарқатады. Ұлттық байқаудың облыстық кезеңіне 26 жанұя қатысты. Әрқайсысы портфолиосын әзірлеп, өздері жайлы бейнематериал дайындады. Мамыр айынан басталған байқауда отбасы да әлеуметтік, экономикалық қоғамдық дамуға үлес қосқан әртүрлі кәсіп өкілдерінің болуы, тарихы, құндылықтары мен жанұя мүшелерінің еңбек өтілі, шығармашылық, спортқа бейімділік сияқты талаптары ескерілді. Мерейлі отбасы отбасылық құндылықтарды, сүйіспеншілік пен мейірімділікті және еңбек адамын насихаттауға бағытталған маңызы зор байқау болып табылады. Сондықтан қатысушылар неліктен біз өтпей қалдық деп ренжіп қалмау үшін ұйымдастырушылар ретінде біз келіп түскен бейне материалдың барлығын мұқият қарап шықтық. Нәтижесінде 13 отбасы жүлделерге лайық деп танылып, Ақтоғай ауданының Теміровтер әулеті облыстық байқаудың жеңімпазы атанды. Жанұя ұстаздар династиясы болып шықты. Көпбалалы отбасы 6 қыркүйекте елордада өтетін республикалық кезеңге қатысады. Әрбір отбасыда әкенің орны өте ерекше деп ойлаймын, өйткені отан отбасынан басталады және отбасындағы ең басты тірегі отбасының қамқоршысы әке болып табылады. Әкем Рысбек Төлегенұлы көп жылдар бойы энергия желісін мастер болып қызмет атқарады. Анам мұғалім, қызметін атқарған көп жылдар бойы педагогикалық қызметте еңбек етті. Айта кетсе, қатысушылар жеке номинацияларда да атап өтілді. Ал жүлдегерлерге тұрмысқа қажетті бағалы сыйлықтар табыс етілді. Альфия Омарова, Станислав Кекин, Ирбис телекомпаниясы. Мемлекеттік тілді ән арқылы дәріптеу. Павлодар қаласы достық үйінде ерекше шара ұйымдастырылды. Өңіріміздегі түрлі ұлт өкілдері жиналып, қазақша әуенді әуелетті. 4 командаға бөлінген 60-тан астам тұрғын бар өнерін ортаға салды. Ұлтымыз басқа болғанымен тіліміз ортақ, осындай ұранды ұстанған қоғамдық келісім менің мамандары ерекше шараны қолға алған. Алғаш рет ұйымдастырылып отырған фестивальдің мақсаты ән арқылы қазақ тілін насихаттау. Біздің барлық этномәдени бірлестіктер қатысуда. Былай айтқанда барлық саны бізде 60-тан аса адам қатысып жатыр. Біз оларды 4 командаға бөліп тастадық.
4 команда, біз 3 тур бар, 3 кезен бар. 3 кезенде, әр кезен, бірінші кезенде, мысалы, халық әндерін орындаса, екінші кезенде біздің қазақ композиторлардың, жергілікті композиторлардың әндерін орындайды. Келесі кезенде қатысушылар заманауи әндерге қосылып орындауы керек. Ұйымдастырушылардың айтуынша бір шарамен ғана шектелмейді. Алдағы уақытта мемлекеттік мерекелер қарсаңында тағы да өнерлі ұлт өкілдерінің басын қоспақ. Алайда ондағы өтетін форматы басқаша болады дейді. Бүгін келгендер өздерінің қабілеттерін барынша ортаға салуға тырысты. Роза Жомартқызы, Тамир Ишанов, Ирбис телекомпаниясы. Астана қаласында велотректен ел чемпионаты жалғасуда. Жерлестерімізден әзірге Даниил Журавский спринт тәртемесінің күміс жүлдегер атанды. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Мама едет. Не волнуйся, дорогая, давай закажем пироги в пироговой лавке. Пирог. Келин молодец. Экспресс автосервисы биіктігі шамамен 4 метрлік. Ресейлік, корейлік, қытайлік, европалық және жапондық өндірушілер, жолаушылар, коммерциялық көліктерге жөндеу және техникалық қызмет көрсету қызметтерін ұсынады. Шанақты бояу, дәнекерлеу жұмыстары, компьютерлік диагностика, жүріс бөлігін, қозғалтқыштарды қысқа мерзімде жөндеу, жылытқыштарды жууды орындайды. Дөңгелектердің геометриясын тексеру, дөңгелектерді орнату мен теңестіру. Автосервис өзге ұйымдарды келісімшарт негізінде жұмыс жасауға шақырады. Мекен жайы: Кіші айналма жолы 4/5. Байланыс телефоны: 8771-425-7002, 8771-475-7002. Баладарлық палуан бой жеткен Қазақстан кубогының чемпионы атанды. Мөлдір Әдеппай Алматы қаласындағы беделді жарысқа қатысты. Кілемде ол 4 жекпе-жек өткізіп, барлығында жеңіске жетті. Финалда аруымызға қарсы басқа жерлесіміз Камила Төлеубаева шыққан. Нәтижесінде ол жарыстың күміс жүлдесіне ие болды. Бұдан бөлек Павлодар облысында жергілікті спортшылардың дайындығын түбегейлі өзгертуді қолға алды. Бұл атлеттердің жасы, жаттығу тәртібіне және бапкерлердің біліктілігіне қатысты. Келесі олимпиада кезеңіне дейін барлығы сақадай сай болу керек. Ұлттық құрама сапында олимпиадаға баратын спортшылардың саны азайып барады. Парижде өткен ойындарға тек Ольга Сафронова жолдама алған. Оның жасы 32-де болғанына қарамастан, жас спортшыларға қарсы лайықты бәтекелестік таныту қиын. Спорт басқармасында болашақта қатемен жұмыс жасайтындарын айтты. Аталмыш олимпиада ойындарына 16 спортшы дайындық жүргізген болатын. Олардың арасынан тек біреуі ғана лицензияға ие болды. Қазір біз спортшылардың жас аралығын қарап қатемен жұмыс жасаймыз. Паралимпиада аяқталғаннан кейін барлық бапкерлерді жинаймыз. Айта кетсек, Қазақстан құрамасы 7 жүлдемен 43-ші тармаққа жайғасты. Жалғыз алтын медальге дзюдодан Елдос Сметов қол жеткізді. Екібастұз Аяқ топшылары үйдегі матчта жеңісті тойлады. Лиганың 19-ші турында кеншілер Қызылорда клубының жастарымен кездесті. Қайсар жас командасының қақпасына 3 гол соғылды. Фархат Абаев гол соқса, кейін Максим Галкин дубль автор атанды. Матч қорытынсы бойынша соңғысы үздік ойынша атағына е болды. Қазір Екібастұз 32 ұпаймен жарыс кестесінде 8-ші тармақта келеді. Бұл уақытта Өскемен және Қарағанды қалаларында хоккейден Қазақстан кубогы жалғасуда. Павлодарлық Ертіс жарыстың 2-ші кездесуін өткізді. Қарсылас ретінде өткен маусымның қола жүлдегерлері Сарыарқа ұжымы.
Ертес Сарыарқа арасындағы матчта қонақтар бірінші есеп ашты. Иван Банько дубль жасап, екінші кезеңнің соңына дейін таблодағы сандар өзгермеді. Кейін қарағандылықтар өз ойындарын жүргізе бастады. Евгений Каролинский хет-трик жасап, Никита Баженов 4 мәрте нәтижелі пас берді. Біз айдынға 7 рет шықты. Қарсыластар мықты дайындықпен келген. 6 шайба соғып, өз басымдылықтарын көрсетті. Қазақстан кубогында павлодарлықтар әлі 2 матч өткізеді. Қарсылас ретінде Ақтөбе және Бейбарыс клубтары. Басқа топта Өскемен қаласында Торпедо көшбасшылардың қатарында. Олардан Хумо және Арлан қалмауда. Құлагерде өзінің ойынын жүргізуге кірісті. Біздің паралимпиада спортшылары жеңіске деген құштарлығымен ерекше көзге түсті. Павлодарлық боча тәртемесінің өкілдері кезекті рет ұйымшылдығын көрсетті. Спорт күні қарсаңында облыстық федерация жыл қорытындысын шығарып, чемпиондарды марапаттады. Александр Курмантаев ағымдағы маусымда Қазақстан намысын лайықты түрде қорғады. Польша және Финляндиядағы жарыстарда көзге түсті. Лахти қаласында 18 жасар спортшы Лос-Анджелестегі паралимпиада ойындарына жолдама алды. Понятно, что нажиряться больше. Әрине, қазір техниканы жетілдіруге тырысамын, қарсыластардың деңгейінде көргім келеді. Боча сайысында ең басты психологиялық тұрғыдан дайын болу керек. Менің санатымда бәсекелестік жоғары. Нәтиже шығару кезінде бірнеше номинациялар табысталды. Бочадан аймақ құрамасы сырттағы жарыстарда жақсы өнер көрсеткен. Паралимпиадашылардың дайындығы барлығын таң қалдырды. Көбісі балалар ойындарының жеңімпаздары, команда көшбасшылары республикалық жарыстар мен әлем біріншілігінің жүлдегерлері. Аталмыш жарыста жақсы нәтиже көрсеттік, алтын, күміш және қола медальге ие болдық. Ел біріншілігінің командалық есебінде бірінші тармаққа жайғастық. Боча тәртіптемесімен 50 адам айналысуда. Құраманың жартысы республикалық жарыстарға қатысып үлгерді. Виктор Кожевников, Даяна Нұргазина, Андрей Готфрид, Станислав Суфьянов және Александр Курмантаев ұлттық құрамаға шақырылды. Әлемнің үздік ондығына ілікті. Жеңіл атлетикадан павлодарлық спортшы әлем чемпионатында жеке рекордын жаңартып, жаңа тәртіптемеде жоғары нәтижеге ие болды. Ардагерлер арасындағы ауқымды дода Швецияда өз мәресіне жетті. Дүбірлі дода аясында спортшылар стипл-чес тәртіптемесі бойынша сайысты. Виктор Бойндер мәреге 9-ші келді. U-65 жас тобында жалпы 100-ден аса спортшы бақтарын сынады. Уровень чемпионата очень высокий, чтобы... Чемпионаттың деңгейі жоғары. Әлем біріншілігінде жеңіске жету үшін рекорд орнату қажет болды. Барлығы осындай мәртебеге ие. 70 жасар спортшы кросс-кантриге қатысып, қашықтықты 38 минутта бағындырған. Швециядағы әлем чемпионатына 117 елден 8000 атлет қатысқан. Олардың басым бөлігі жарыс қожайындарынан құралған. Нигерия елінің сапында олимпиадада топ жарған есімдер болған. Америкалық спортшылар да жоғары дайындықпен келген. Біздің елден 9 атлет жол жүрді. Қазақстандықтардан жартылай марафонда Алматы спортшысы жоғары нәтиже көрсетті. Он бежал одну дистанцию, всё, и готовился специально. Ол бір қашықтықты таңдап, соған дайындалды. Марафон бойынша әлем чемпионатын бүлгерді. Үздік үштіктің сапына ілігу міндетін қойған. Бірақ қарсыластар осал емес. Мәреге жерлесіміз тек 5-ші келді. Басқа екі қашықтықта біздің атлет жақсы өнер көрсетті. 10 шақырымда мәреге 33-ші келсе, кросс-кантри сайысында 26-ші нәтиже көрсетті. Ал спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды. Алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Thank you.
Ақсудың автобус паркіне тәжіребелі механик, жұмыс тәжіребесі бар жүргізушілер, бақылаушылар, кондукторлар, автослесар қажет. Барлық сұрақтар бойынша мына нөмірге хабарласуға болады. 8-775-69-68-666. Мекенжайы Ақсу қаласы, 90 көшесі, 5Б, автобус паркі. Ақсудың жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне 25 тонналық автокран жүргізушілері, автотрал жүргізушілері, тас қалаушылар бригадасы, түрлі жұмыстарға жұмысшылар қажет. Барлық сұрақтар бойынша мына телефонға хабарласуға болады. 8-747-677-76-96. Бүгінгі күннің маңызы деген ақпараттары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айқожа. Жақсы күндерде, жол қанша.